Міне, сосын Урва ибн Az-Зубайр деген табиғин жазған. Міне көрдіңіздер ме? Кімдер жазған ең бірінші? Табиғиндар жазған. Қараңыздар. Табиғиндар өтірік айта ма? Ең сенімді адамдардан жазылған жалғыз пайғамбардың өмірі кім екен? Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Сіз Иса пайғамбардың өмірін оқып көріңіз. Ана діндегілер өзіне қарай бұрған, мына діндегілер мына жаққа қарай бұрған, біздікілер өзімізге келген жеткізген. Арың жырың анау бар ғой. Қайсына сенен миың ағып қалады. Соны не істеді? Ұшты ма әлде жерде көмілді ма деп қаласың. Миың ашып кетеді оқысаң. Шұғайып пайғамбар туралы оқы. Ана діндегілер андай қылып жазған, мына жақтағылар бізде пайғамбардың айтқан жазған, аят жазған болды. Көрдіңіздер ме? Ешбір пайғамбардың өмірі сенімді тізбекпен адам арқылы жетпеген екен. Тек пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям басқа. Қараңыздар. Ешқайсысы. Енді қараңыз, қызығын қарасай. Бір аппетитің ашылып, бір өтірік қосайын десе, пайғамбардың өмірі күшті мынадай болыпты деп әсерленіп. Өтірігің бірден бетіне шығып кетеді ғой. Өйткені ана алғашқы кітаптарда жоқ та. Көрдіңіз ба? Алғашқыларға қайтамыз, анау табиғиндарға қайтамыз. Олар жазған ба, жазбаған ба? Жазбаған болса серігі қоя сал болды. Өтірік іске сенгі. Я өтірік қоса алмайсың. Я басқа ойына бірден қоса алмайсың, и оны өзгерте алмайсың ғой. Түп нұсқа бар да өйткені. Сондықтан табиғиндер айтады, біз балаларымызға Құранның аяттарын жаттатқандығымыз сияқты пайғамбардың өмірбаянын жаттататын едік. Құл хуаллаху ахад деген сияқты қылып, пайғамбардың өмірбаянын жаттататын болған екен. Әрбір дүниеден келгеннен бастап дүниеге кеткенге дейінгісің барлығы. Міне, сол өмірбаян не деп аталады? Сира деп аталады. Пайғамбардың өмір салты тұрмысы деген. Сира. Алла тағала жалғыз пайғамбардың ғұмырымен ант ішкен Құран кәрімде. Ла амрука иннахум лафи сакратихим яъмахун. Мұхаммед, сенің өміріңмен ант етек деген ғой Алла. Ешбір пайғамбарға айтпаған екен Алла тағала. Ей Мұхаммед, сенің ғана өміріңмен ант етеміз деген екен. Ана қараңыз. Өмір деген не ол десек, өмір деген сенің дүниеге келген шырылдап түскеннен бастап жер қойнауына қойылғанға дейінгі 63 жыл бұл не деп аталады? Өмір деп аталады. Оның ішінде күндер бар, түндер бар, жорықтар бар, отбасылық мәселелер бар, достардың мәселесі бар. Барлығы қамтылған өмір сира деп аталады екен. Міне Раббымыз Алла, Мұхаммед, сенің өміріңе ант етеміз біз дейді. Яғни қанша жылға ант етем дейді? 63 жылға ант етем дейді Алла тағала. Сенің ешбір күнің де, түнің де не емес дейді? Жай түндер мен жай күндер емес, біздің қазіргі түндер сияқты дейді. Әр түні мен күніне берекелі. Ол таяқ жеген болса да, қаны төгілген болса да, ол пайғамбардың ғұмырымен, өмірімен, әр сәтімен ант шығып қойған Алла тағала. Ал не дейді? Иннахум лафи сакратихим яъмахун. Алайда олар дейді, нәпсі құмарлыққа бой алдырып дейді. Мас болып, мәңгіріп жүр дейді, саған ілесудің орнына дейді. Бізді айтып жатыр ғой. Міне, саған ант ішкен, саған ант етіп жатырмын. Енді олар саған ермей жатыр ғой деп жатыр. Барлығы мас болып мәңгіріп, әркім өзінің кайфымен жүріп жатыр ғой деп жатыр. Көрдіңіз бе? Ал егер саған ерсеше, бақыттың базарында тағы не аржағы бірдеңе айтады ғой? Алланың назарында, жарық. Жүреледі ғой деп жатыр ғой Алла тағала. Көрдіңіз ба? Міне бұл біріншісі. Пайғамбарымыздың өмірбаянының басқа пайғамбарлардан ерекшелігін көрдіңіздер ғой. Біріншісі не екен демек? Сенімді тізбек. Ешқандай өтірік қоса алмайсың да, алып тастай алмайсың да. Түпнұсқа бар, оригинал. Ол басқа пайғамбарларда жоқ. Екіншісін қараңыздар. Біздің пайғамбардың басқа пайғамбарлардан ерекшелігі, өмірінің ерекшелігі. Әр оқиға өз кезеңінде баяндалған ғой. Мысалға, пайғамбарымыз дүниеге келмей тұрып, дүниеде не болды? Піл оқиғасы болды. Дұрыс па? Дүниеге келген күні не болды? Ана парсының оты сөнді. Бағаналары құлады. 14 терезе кетті. Көлі тартылды парсылардың. Құрит деген не ғой? Белгі ғой. Пұтпарастар ғой өткен. Отпарастар, пұтпарастардың заманы. Ол болма. Әмина анамыздың құрсағынан нұр шықты ғой. Көрдіңіз? Нұр шықты. Дұрыс айтады. Шам жерін қарап не істеді? Нұрландырды дейді. Шам жерін білесіздер, қай жерлерге не?
Қазіргі сол жаңағы үлкен нелер болып жатқан жерлер. Шам жерлерін барып нұрландырды дейді. Және босандырып жатқан әйелдер айтады. Босандырып жатқан әйелдер айтады. Ана неге барғандар, умраға барған кісілер біледі, қажылыққа барған кісілер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қазіргі дүниеге келген үйі кітапхана болып тұр, сап-сары здание. Сол жер Абу Талиптің шаңырағы, пайғамбарымыздың дүниеге келген жері сол жер. Дүниеге келген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ана босандырып жатқан әйелдер айтады. Бүкіл дүние аспанының жұлдыздары біздің шатырдың үстіне келіп жымыңдап тұрды дейді. Кім келіп жатыр, біз де көргіміз келіп жатыр дейді. Бұл хабарлар сенімді хабарлар. Бүкіл дүниенің жұлдыздары біздің үстімізде төніп келіп тұр дейді. Кім дүниеге келіп жатыр дегендей дейді. Біз өзіміз шошып кеттік дейді, олар айтады. Содан бастап біз білдік дейді, бұл адамның тегін адам емес екендігін дейді. Көрдіңіздер ме? Керікте анау сүт анасы алып кетті ғой жаңағы. Халима Саадия деген. Өмір бақи жаңағы қиыншылықтан басын алмай келе жатқан не болып кетті аяқ астынан? 4 жыл дүниенің жәннатында өмір кештік деген ғой. Рахат, ішкен алдында, ішпеген артында. Ондай болмаған ғой вообще. Жаңағы қысырлардың бәрі туып, буаздар жаңағы, буаз болып, кейін анау желін, не дейді, желін қоя? Желіндерін сүтке деген, Халиманың мал жаятын жерге барып жайындашы деп айтатын болған соңында. Тура сол жерге апарып жаяды, бірақ олар ондай болмай қалады дейді. Не болып жатыр деп өздерінің сөйтсе ол малда емес, адамда екен ғой сөйтсе. Адам ана берекелі адам кіріп кеткен ғой үйге. Көрдіңіздер ме? Осыдан алады бізде ғалымдарымыз. Сондықтан пайғамбар айтылған жерге Халиманың үйіне кіргенде берекет кіріп кетеді деген осы. Көрдіңіздер ме? Мінекей, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам екінші артықшылығы басқа пайғамбарлардан өмірінің артықшылығы. Бұл әр оқиға жылма-жыл баяндалған ғой. Біз туылғаннан бастап дүниеден өткенге дейінгі 63 жылда, қазір мен сұрасаңыздар, не болған айтып беремін, 63 жылда. Қай жылы не болған айтып беремін. Бәріміз сондай күйге жетуіміз керек. Пайғамбар туылғаннан бастап, қай айда туылды, қай жыл туылғаннан бастап, өмірден өткенге дейін сатырлап ұйқыдан оятып жүрген кезде, 54 жас не болды деген кезде, тас атып тұрып, Мәдинаға хижрет етті деп айтып кетуің керексің ары қарай. Мешітті салды пайғамбар мешітін. Абу Айюб әл-Ансаридің үйінде болды деген сияқты. Елусіңізде не керек дегенде, тас көрдіңіз ба? Осылай жаттауымыз керек екен. Пайғамбар өмірбаяны саллаллаху алейхи вассалам. Өзі жалғыз-ақ түйір сондай өмірі анық бүйтіп жазылған 63 жыл. Сіздер басқа пайғамбарлардың өмірбаянын қарасаңыздар, мысалға, Мұса пайғамбардың туылып жатқаны бар. Дұрыс па? Мен өзі нағыз жібереді не қылады деген сияқты. Одан кейін бар ма? Жоқ. Бір қарасаң, жаңағы қашып Шуайб пайғамбардың қауымына кетіп бара жатыр дейді. Жинасаң, әр жерден шығып сондай болып кеткен да. Ибрахим пайғамбар. Қаяқта туылған білмейміз әлі күнге дейін. Басым көпшілік деп қойып айтамыз. Мына жерде туылған деп айтады. Жас күнде андай болған, сөйтіп ана жаққа барған. Оның қашан өлгенде білмейміз ғой біз. Ибрахим пайғамбардың неше жыл өмір сүрген білесіздер ма? Ибрахим пайғамбар қанша жыл өмір сүрген? Қойш. Ане көрдіңіздер ма? Біз мына жерде ортақ келісімге келе алмадық. Өйткені анық емес қой, көрдіңіздер ма? Өзіміз-ақ білдіріп қойдық қой бәрін. Анық емес өйткені. Пайғамбарымыз неше жасында қайтыс болды? Ана қарасаң өздеріңіз айтып беріп жатсыздар ғой. Демек, басқа пайғамбарлардың ғұмырларының тек не ғана кейбір жерлер ғана баяндалған. Біреуінің жастық шағы баяндалса, біреуінің пайғамбарлық келген кезі баяндалған. Біреуінікі дүниеден өтетін шағы баяндалған. Біреуіне түскен азап қана баяндалған, біреуіне түскен сынақ қана баяндалған. Болды. Бүйтіп тартып басынан аяғына дейін ешбір пайғамбарды Алла тағала да басқа хадистерде де айтылмаған. Қараңыздар. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның басқа пайғамбарлардан қасиеттілігі, абзалдылығын көрсетеді дейді. Ғалымдарымыз айтады, бұны мен айтып жатқан жоқпын. Ары қарай қараңыздар. Одан кейінгі пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның артықшылығы, біз пайғамбарымызды құдайлық дәрежеге апармаймыз. Уа Мұхаммед деп сәжде қылып жатырған атымды көрдіңіздер ма? Басқа пайғамбарлардың атын айтып құдай қылып жатқан кісілер бар ма? Пожалуйста. Ешкімге тиіспейміз, әркімнің өз ақидасы өзіне, сенімі. Бірақ қараңыздар, басы істейтін адамдар үшін айтып кетейік. Басын, миын шайқап істей алатын адамдар үшін.
Жақсы, құдайлық дәрежеге апардың жаңағы пайғамбарды. Мысалға, енді құдайлық дәрежеге дейін апарған адамды сен қалай үлгі өнеге қыласың өзіңе? Менің құдайым былай істеп еді деп айтасың ба? Менің құдайым суды отырып ішкен деп. Сенің құдайың суға мұқтаж болса, зачем құдайыңды? Өз-өзін асырап жүрген біреу ол. Көрдіңіздер ме? Келе ме ақылына? Келе ме? Келмейді ғой, кому? Келмейді ғой. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи біз не істемейміз? Құдайлық мәртебеге ешқашан көтермейміз. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху. Көрдіңіздер ме? Ва расулуху. Мұхаммедті құлы Алланың және елшісі деп иман келтіреміз біз. Ане қараңыздар. Біз сондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды ал енді қараңыздар. Адам болған адамнан үлгі алуға бола ма? Конечно. Болғанда қандай? Ол періште болса да біз әңгіме айтатын едік қой. Құдай сен бір әжептәуір адам жібермедің бе? Мына періштелерге біз қалай елесеміз құрсын деген. Олар деген жосқы ғибадат жасайды ғой деп әңгіме айтып кетеміз ғой. Ілесіп үлгі алмайды құллардың рәкағаттарына деп. Адамнан болып келді ғой, біздің жыныстан болып келді ғой, қарасаңызшы. Көрдіңіз ба? Ол бізге ілесуге не болады? Оңай болады ғой. Оңайдағы рахат. Адам ғой келді. Демек оның істеген мен істей аламын? Істей алмайдық қозым. Негізі істей аламыз ғой, бірақ істей алмайдым да мен ғой істей алмайдым. Қателік менде, ол кісіде жоқ қателік. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл пайғамбарымызды біз ешқандай құдайлық сипатқа көтермейміз. Қаншама дәріптесек те пайғамбарымызды біз бұл пайғамбар Раббымыздың махаббатына апарушы дәнекер ретінде білеміз. Солай ма? Солай. Сіздер ғалымдардың кітаптарын қараңыздар. Алланың махаббатына апаратын амалдар деген кітаптар бар кәдімгі жазылған. Соның ең бірінші бөлімін ашып қалсаңыздар не деп тұрады? Құдайды жақсы көремін деп азғаннан қарай ешкетіне айта бер, Құдай жақсы көріп кетесің деп айта ма? Ең бірінші бөлімді ашып қалсаң, Алланы сүйем десең, пайғамбарға ілес деген тұрады ғой, болды. Ең бірінші пайғамбарыңды танымайынша, оған ілеспейінше, Құдайға жетем деп, махаббатына жетем деп ойламай қойды, армандамай қойды. Сен барып тұрған өтіріксің дейді Ибн Касир деген ғалым айтады. Егер пайғамбарды танымастан, мен Құдайды люблю, жақсы көремін, осындай деп айт, қой дейді, айналайын демал дейді. Өтірік дейді ол. Пайғамбар арқылы оған не істей аласың дейді. Пайғамбарға деген махаббатты мына толтыра берсең бар ғой, Раббыңа деген махаббатың ашылып кетеді. Бұл аят соны айтады ғой. Ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни дейді. Алланы жақсы көремін десеңдер, маған ілесіңдер дейді. Алла да сендерді жақсы көреді и күнәларыңнан ештеңе қалдырмай кешіреді дейді Алла Тағала. Демек біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мынау артықшылығы басқа пайғамбарлардан біз оны өзгелер сияқты құдайлық мәртебеге көтермейміз. Біз оны Алланың елшісі әлі құлы деп мойындаймыз және біз бен Раббымыздың арасындағы махаббаттың дәнекері ретінде білеміз. Түсінікті болып отыр ма жамағат? Миларыңыз ашып кеткен жоқ па? Нормально ма бәрі? Болмаса басқа нәрсе айтайық деймін. Жақсы. Ал енді қараңыздар. Бұл нешіншісін айттым мен? Үшіншісін айттым. 1, 2, үшіншісін айттым, төртіншісін айтайын. Пайғамбардың өмірбаяны соншалықты мәртебелі, мына жердегі кез келген адамды қанағаттандырады ғой. Ал қалай? Қалай? Мысалға былай. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның балалық шағы қалай болды? 6 жастан кейін жетімдік болды ол кісіде. Жалпы өмірге жетім болып келді. 6 жастан кейін тұл жетім деп айтады қазақта, дымсыз қалып болды. Әке де кетті, ана да кетті. Әкенің кетуіндегі сыр ғалымдарымыз айтады, сен Абдулла болды, шаруаң бітті, миссияң, қалғанын біз өзіміз істейміз деген дейді Алла Тағала. Бұның тәрбиесі кімнің мойнында? Алланың мойнында. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам енді мақтанғаным емес дейді, ол кісі айтады да енді. Мақтанғаным емес, бірақ дейді, мені Раббым өзі тәрбиелегендіктен мінезім қандай көркем деп айтқан екен. Жетіп үлгере алмайсың ана кісінің мінезіне бар ғой. Не деген мінез Құдай. Бір бетінен ұрса, екінші бетін тосып тұрады, давай тағы да удар меня деп. Бір бетіңнен ұрсын, сол жерде милицияға тығып бүктеп, кейін ана жерге тастап тастайсың. Не деп айтады еді? Удушающий дей ма? Ойбай. Мысалға дегенім ғой.
Сондай мінездің шыңын өз айтты, мен жіберілудегі мақсатым деді, көркем мінезді кемеліне жеткізу үшін жіберілдім деді. Бар, қоғамда мінез бар, әдем мінезді адамдар бар. Бірақ енді солардың барлығын бір жерге топтастырып, жинау үшін келген кісімін деді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Қараңыздар, мақсатын қараңыздар. Енді біз қазіргі мұсылмандар әркім өзін жақсы біледі ғой. Мінез бар ма, көркем мінез? Бар ма? Жоқ, дұрыс қой, бар шығар, бар деп айтсаңыздаршы, бар ғой. Иә, бар десе бар дейді ғой. Ойнап айтам, жоқ қой кейбірімізде. Жоқ қой кейбірімізде, дұрыс па? Неге жоқ екен айтайын ба? Неге жоқ білесіздер ме оны? Қарасаңызшы, ағам айтты ғой. Пайғамбарыңды дұрыс танымайсың дейді. Пайғамбарды егер точно білсең, өмірде қалай, қай жерде қандай ситуациядан қалай шыққандығын, онда сен кемел көркем мінез иесі болар едің. Әттеген-ай. Айналып келіп қақа бара береді. Бара береді ғой пайғамбарға саллаллаху алейхи уассалам. Сондықтан көркем мінезді кемеліне жеткізу үшін бізге тағы да пайғамбардың жәрдемі керек болады екен. Ол жәрдем бізге кітаптар арқылы, оны тану арқылы, тыңдау арқылы, білу арқылы және көп салауат айту арқылы келеді екен. Пайғамбарымызға көп салауат айтты. Кеше имам Суюти деген, имам Жалалуддин ас-Суюти деген ғалым бар, да? Сонымен жаңа Дастан Абылай деген ұстаздарға жазып жатырмын да, Жұмадүл келесі ай бізде Жұмадүл Уля деген ай күнтізбесі бойынша. Қазір біз Раби-ас-Сани деген айда тұрмыз. Өткен ай Раби-ал-Аувал айы. Сол Жұмадүл Уля айында қандай тарихи оқиғалар болды деп іздеп жатсақ, имам Жалалуддин ас-Суюти деген ғалым қайтыс болған ай екен сол ай. Қараңыздар. Имам Жалалуддин ас-Суюти 600-ге жуық кітап жазған екен. Енді сол жазған кітабын қайтадан өз оқитын болса, оған өмір жетпей қалады дейді кісі. Қалай берекет берген десіп, енді әркім әртүрлі іздеп жатыр ғой енді. Сөйтсе ол кісіге пайғамбар саллаллаху алейхи түсіне келіп, ей, хадисшілердің ғалымы, шейхі деп айтып кеткен екен да. Ол қалай жетті десек, ол кісі бір күнде 50.000 салауат айтпай, вообще тірлік істемейді екен. 50.000 салауат, 600 кітап, 40 жыл Ніл өзенінің жағасында тұрып, Нілге бір барып шомылып келуге қол тимеген дейді. Қандай адамдар? 50.000 салауат дейді. Қара жерге кіріп кетесіздайсың ғой. 50.000 түгіл, 50 салауатсыз күндеріміз кетіп қалып жатыр ғой. 50 салауат айтпай кетіп қалып жатыр. Рас айтып жатырмын. Содан кейін қақтан келеді ол махаббат. Көрдіңіздер ме? Сондықтан мінекей пайғамбардың өмірі адамдардың өмірінің барлық кезеңіне жауап береді. Бұл нешінші дедім жа? 4-ші. Жастық, балалық шағы керек пе? Пожалуйста, қара. Балалық шағы бар. Тіпті балалық шағында ауыр күн туралы айтылады сира кітаптарында. Әлі жазылған жоқ қазақ тілінде, енді жазылып бітіп жатыр ол кітап. Сол бір кітапта айтады. Амина анамыз Абуа деген ауылда қайтыс болған. Мәдина мен Меккенің ортасында. Әлі күнге дейін қабірі бар Амина анамыздың. Сол жерде дүниеден өтейін деп жатқан кезде Амина анамыздың айтқан сөзі бар екен. Не деп айтқан білесіздер ме? Естігесіздер ме оны? Сенсация ғой. Үштөбеде болып жатыр сенсация. Эксклюзив. Біліп алыңыздар, түйіп алыңыздар иншалла. Бұл риуаят кәдімгідей сира кітаптарында келген хабар. Қасында қызметшілерінен жеткен Амина анамыздың. Умму Айман Барака деген әйелді білесіздер ғой? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның дүниеге келмей тұрып қасында болған, дүниеден өткеннен кейін жер бетінде қалып қойған жалғыз түйір адам. Әкесі Абдулладан қалған қызметші. Қараңыздар, жалғыз түйір адам, пайғамбар дүниеге келмей тұрып өмірде болған, пайғамбар дүниеден өтіп кеткеннен кейін де одан артық біреу тани ма пайғамбарды? Тіпті кезден артын жуып тазалап қараған сол кісі, Умму Айман деген. Сол кісі болған жағы сөзді айтып жатқан кезде Амина анамыз баласының қолынан ұстап балам деп айтқан екен. Балам, әрбір жас қартаяды деген екен. Әрбір өмірге келуші өмірден қайтадан кетеді деген. Әрбір жаңа тозады деген. Бірақ дейді, Аминаның есімі мәңгі бақи қалады деп айтты. Өйткені мен туған бала қатардағы балалардың бірі емес, сені туғанда жатырынан шыққан нұрды көргенмін мен дейді. Көрдіңіздер ме? Пайғамбардың өмірі айтылған кезде кім айтылады?
шешесі айтылады ғой, Амина анамыз айтылады ғой. Айтылмай ма әлде? Айтылады ғой, кім өмірге келді? Амина. Қазір балаларымыздың, қыздарымыздың атын Амина деп қойып жатырмыз. Кімнің берекетіне? Пайғамбардың берекетіне. Ертең осындай бір асыл азаматты өмірге әкелсін деген ниетпен қойылып жатыр. Көрдіңіздер ме? Сол анамыздың сөйтіп айтып кеткені бар екен. Кетті ма жастық шағы? Одан кейін кезең келді. Қандай кезең? Бозбала кезеңі. Я, бізде бозбала деп айтады, жасөспірім деп айтады немесе. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не істеді? Абу Талиптің үйінде жатып, потолокқа түкіріп, Абу Талип кешке тамақ алып келе салшы, құрсын қарнымыз ашып өлейін деп жатыр. Холодильникте дым жоқ деген. Жатты ма сөйтіп? Қара бақыр бар ғой, бақыр деген түсініп жатсыздар ғой, қазақ тілін білесіздер ғой, мамандарсыздар ғой. Қара бақыр, қиыршыға мал бағатын болған. Меккенің аптап ыстығында, сіздер Меккеде мына жаздың күні болған кісілер біледі. Болмағандар қыста, көбісі бізде декабрьде барады ғой, сезон жаңағы күн салқындайды. Жазда барсаңдаршы көрсеңдерші қалай болады. Көрдіңіздер ме? Аспаннан ыстық ұрады да 55 градус. И аспандағы ыстық жерге тебеді ғой, неге? Таудан 35 градус ұрады ғой. 35 пен 75, 90 градустың ортасында тіліп жүре бересің былай. Тас қой ол жер, тас. Тастан ұрған кезде бар ғой ыстық, сезесің жерден саған леп келіп тұрады, астынан ыстық жел ұрып тұрады күшті. Дұрыс қой, пайғамбар сезінді ғой оны. Сен кімнен артықсың? Сонда қараңыздар, сондай ыстықта қой бағып жүр ғой жаңағы кісі. Оған негізінде ол аманат етілген адам үйде жатса болады. Өйткені атасы аманат еткен, Абу Талип басыңмен жауап бересің деген. Мұхаммедке басыңмен жауап бересің. Бірақ ата айтты ғой саған, Абу Талип, давай, мен ничего не знаю. Кешке ужин дайын болсын. Айтшы, жеңшеге айтшы, өзің бірдей қылбай. Қарны ашып қалмасын кешке. Деп жатпаған ғой деймін да. Ана жаңағы неге барып қара бақыр тиынға тәпішкелер тіліп кеткенге дейін қой бағатын болған. Сөйтіп өзі айтады дейді, Алла тағала бірде-бір пайғамбарды жібермеген қой бақпаған дейді. Баланы қой бағуға, мал бағуға кішкентай арасында бір неғып тұру керек. Ағайындар қалада тұрып жатырық қой көбіміз. Ауылдағы әжеге, апаға арасында жазда бір каникулда жіберіп қойыңыздар. Ол жақтың да бір дәмін сезсін. Городской парень деп қойып жүрмесін деп, тырнақтарын бояп, каблук киіп алып біреулер ұқсап. Көрдіңіздер ме? Ан жақта да бір көріпкелсің бар. Бұл солай, ата әже деген күшті ғой. Дұрыс па? Ауыл вообще күшті ғой. Ауыл болып кеше рахаттан келіп отырмын өзім мысалға. Шуач, ау деп. Сондай сияқты мінекей, жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кішкентай ақшаға қой бағатын болған. Яғни ол деген сөз сіздерге, яғни жасөспірім кездегі адамдарға пайғамбардың насихаты не ол? Отбасыңа аз да болса кішкентай көмектесіп, жатып ішер жалқау болма деп жатыр пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Көрдіңіздер ме? Қазіргі TikTok-тың ми айналып қалғандар, Free Fire, PUBG, PlayStation-ға ми айналып қалғандарға өте жақсы насихат пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Азаннан қара кешке дейін еще интернетке ақшаны папасынан сұрап алады. Ұялмайды. Папа мегабайт метіп қалды дейді. Не істеп жатсың десе, қол тимей жатыр дейді. Қанша шаруа ойып тұрмай, атып жатыр адамдарды, PUBG болып жатыр. Өмірің TikTok телефонның астында, PUBG-дің астында, PlayStation-ның астында өтіп кетіп жатыр ғой. Кішкентай әкем дүниеге келді, шешем дүниеге келді, кішкентай мен қызмет жасайын. Мекта мобилография деген мамандық бар екен. Кішкентай бүйтіп түсірсең 2000-5000 теңге береді екен деген сияқты. Неге әрекет жасамасқа? Неге соны жасамасқа? Жасау керек соны деп. Дұрыс па? Келеді ғой қолдан. Жатып алып потолокқа түкіру қолыңнан келеді де, ақша табу келмей ма не? Жоқ, келеді, жыбырласаң болды. Алла тағала ризықтың есебін. Ерте жыбырласаң бар ғой. Ерте есейіп, ерте табысты боласың. Кеш жыбырласаң, қолымды мезгілінен кеш сермедім деп айбай атам құсап отырасың қарды. Жасымда ғылым бар деп ескермедім деп. Көрдіңіз ба? Пайдасын біле тұра тексермедім деп. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім деп айтасыз. Көрдіңіз ба? Міне пайғамбар өнеге ма? Пожалуйста. Жастардың барлығына өнеге бола білді. Ал жас шақтан кейін қандай кезең келді? Үйленетін кез келді. Бақырларды жинап ақша қылып алдық уже.
Әке шешеңе қалың малға жүк болмайсың уже сен. Дайын бәрі. Махырың чотам деп қоясың. Не сұрап жатсың ба? Алатыңыз ғой. Смело деп қойып, сүмірейіп отырмайсың да қызың махыр сұрап жатқан кезде, әйелің некеде. Көрдіңіз ба? Сондықтан табысты таптың, еңбектендің, сенің еңбегің, пожалуйста, енді үйленетін уақыт келді. Үйленген кезде де кім керек болды бізге? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам керек. Так, қараймыз, пайғамбар қандай адам таңдады? Красавицаны ма? Не красавица, какая разница десе? Не, дұрыс айтады ма, машалла. Үйленгенсің ба сен, бауырым? Сол жолда не қылып жатсың ба, әрекет жасап жатсың ба? Давай енді тездетен жүре бер. Тойына келейік, құдай қаласа. Бека, Илхам барлығымыз. Үйленетін кезде қайсысын таңда деді? Данасын деп жатыр, көрдіңіздер ме? Данасын. Құдайдан үмітін үзбейтін. Ана Ибрахим пайғамбар баласына әйел таңдаған кезде айтты ғой, қандай әйел еді? Шүкіршілігі бар әйел еді ғой. Үйде ештеңе жоқ, бірақ Құдайға шүкір ет жеп жатырмыз деді ғой. Алла еттеріңе берекет берсін деп еді. Дүниедегі ең көп Меккеде ет сойлатын болды ғой. Көрдіңіздер ме? Ибрахим пайғамбардың берекеті. Пайғамбарымыз деді саллаллаху алейхи вассалам, Ибрахим Исмаилдің әйелін нан бар деп те айтып жіберу керек еді ғой деп айтады дейді да. Наныңа да береке берсін дегенде Меккеде бидай өсетін еді деп айтқан екен. Қазір ештеңе өспейді да ол жерде. Сондай шүкіршіл үйінде бірдеңе көрген қызды ал деп жатыр ғой пайғамбардың өзі, көрдіңіздер ме? Сұлулығына бір айдан кейін уже көзі үйреніп кетеді, ол сұлу емес екенін білмей қаласың. Сұлуынан жылуы деп айтатын сол. Жылу бере ала ма, бере алмай ма, сол проблема осы жерде. Көрдіңіз ба? Ана ата көпті көрген, біліп отырмын бәрі. Дұрыс қой. Қараңыз. Демек, Құдайға берілгендеу, даналығы бар, сені қарап түсінетін адам не істеу керек? Ондай қыздар бар. Ешбір қазақтың қызына біз мін тағайындап жатқан жоқпыз. Әркімнің өзінің қызы өзіне алтын қылып өсіріп жатыр. Бірақ енді пенде болғаннан кейін кейбіреулері алтын қылып өсіре алмай қалады да. Өмір бақи жұмыс деп жүргенде қызын қалай езіп кеткен білмей қалады. Я тәрбие бермеген, сосын ұясында көрмеген қыз ұшқанда не істей алмайды, іле алмайды. Мейлі әдемі шығар. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қоқыста өскен раушан гүлге құмар болма деді. Көрдіңіз ба? Әп-әдемі сұлу қыз, дым көрмеген, көргенсіз арсыздық нелері бар, ондайға құмар болма деді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мінекей өзі де сондай әйелді алды, Хадиша анамыз қандай керемет. Не дейді? Жаңағы нелерде келеді ғой. Кемел әйел деген атқа ие болған екен. Сондай кемелдігі несімен оның? Ақылымен кемел. Кеше айттық қой, қандай анау Нұр тауының шыңына дейін күніне 2 мезгіл тамақтасу деген не деген әйел ол. Талай апаларды ұялтып жатыр оның іс-әрекеті. Күйеуіме енді индырай бермен емес, бұлай апарып беремін тамақты деп жатыр талай апалар. Бұған дейін индырай бермен салып жүредім күйеуіме деп. Өзім апарам енді. Құрып кетсін дүние деп, күйеуім аман болсын деп жатыр. Көрдіңіздер ме? Атам әлі жас. Әлі не қылам деп тұр, құдай қаласын. Жоқ, әлі мүмкіндік жер бар деп жатыр деп ойым ғой. Сіздер жаман өліп кете береді. Так. Қараңыздар, үйлену кетті ма? Үйленуден кейін орта жас келеді ғой, кәдімгідей кемелденетін еркектің жасы. Ол кезде не істеу керек екенін, туыстық қарым-қатынаспен қалай болу керегін үйретті. Дұрыс па? Жасы үлкейді, орта жастан өтті, үлкейген жасында не істеу керек екенін үйретті. Үйретті ма? Қараңыздар, туылғаннан бастап дүниеден өткенге дейінгі бүкіл өмірі мына өмір сүріп жатқан адамдардың барлығын қамти алатын жалғыз ғана пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам. Керемет та. Просто өзің жасыңа қарай біліп алу керексің да. Так, мына жастан істеді екен, деп. Осы жаста осындай істеу керек онда деп. Әрбір жастың өзінің міндеті мен жауапкершіліктері бар, соны білу керек бала. Адам білу керек соны.
Міне бұл пайғамбарымыздың басқа пайғамбарлардан артықшылығы осында. Соңғы, төртіншісін айттым ғой, бесіншісін айтайын. Бесіншісі, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның тағы бір артықшылығы әрқашан мұғжизаға тіреліп қалған жоқ қой дін таратуда. Басқа бір пайғамбарлар сияқты. Енді ол пайғамбарларға тіл тигізбеймін. Жалпы бір пайғамбарлар айтпай қойсайын, солар тек мұғжизаға тіреліп дағуат жасаған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тек мұғжизамен дағуат жасаса, зачем таяқ жеп? Үлде мен бүлденің ортасында осылай жүріп уағыз айтпай ма? Так, ла илаха иллалла деп айтыңдар. Сендер де айтыңдар. Айтпайсыңдар ма? Айтпайсыңдар ғой? Құдай мыналарды азапта десе бол кетті. Мұғжиза, Алланың, пайғамбардың бірде-бір тілегі қайтарылмайды. Көрдіңіз ме? Солай істеді ма? Жүректен ұшырып, ойбай Мұхаммед, болды жіберме бізге. Ла илаха иллалла деп айтамыз. Жасады, дағуатқа шақырды, таяқ жеді ғой артынша. Ешкімге дағуат жасаған кезде бұқ төкпеген шығар ешкім. Пайғамбарға бұқ төккен. Тұрып алды, сүртіп жіберді де, болды, тасташы, мен ренжіп қалдым, сендерге бар ғой деді де, шығып кетіп қалдым. Жоқ, ертеңіне қайттан келді ғой. Қауымым, ла илаха иллалла деп айтыңдар, құтыласыңдар деді. Көрдіңіздер ме? Қайттан не істеді? Таяқ жеді. Қасында Абу Бәкір талып қалды вообще. Талып қалды, шын айтамын, кәдімгі бұл риуаят болған риуаяттар дейді. Үстіне секіре берген ғой Абу Бәкір, талмай не істейді енді? Үстіне секіріп тастаған, бет деген мынағадай, үстінің бәрі көгеріп кеткен. Суырып алып шыққан Таймурун жігіттері. Қараса талып қалған дейді ана. Енді бір 15 минут секіргенде өліп қалады деген Абу Бәкір. Сондай таяқ жеп жатыр да. Лайық па ондай кісілер? Лайық, бірақ жетістікке жету үшін сондай нәрселерден өтуге тура келді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға. Тек қана мұғжизаға сүйеніп қалған емес біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Барлық өмірдің қиын кезеңдерінен өтті. Қараңыздар, сондай мәртебелі пайғамбардың біз таңдалынған мәртебелі үмметіміз. Қараңыздар, Аллаға мыңда бір шүкір. Бір ғалым айтқан екен, өмір бақи басыңды сәждеге қойып қойсаң да Мұхаммедтің үмметі болған бақытыңның шүкірлігін өте алмайсың деп айтқан екен. Тек Құдай бізді иманнан айырмасын, пайғамбардың жолынан айырмасын ешқашан. Өміріңе берекетті кіргізу үшін жалғыз ғана жол бұл пайғамбардың жолы саллаллаху алейхи ва сахбихи ва саллям. Көрдіңіздер ме бауырлар? Енді үмметіміз ғой, Аллаға мыңда бір шүкір. Біз дүниеде де мықты үмметпіз, ешқандай уайымдамаңыздар. Просто соңғында келіп қалғанбыз ғой біз. Бізден кейін үммет жоқ, и пайғамбар да жоқ. Дұрыс па? Соңында келіп қалдық, пайғамбар самай дейді, проблема жоқ дейді. Ең бірінші болып жәннатқа кіресіңдер, бәрі күтіп болады, сендерді күтіп тұрады дейді ана жерде. Адам атадан бастап барлығы не істейді дейді? Мұхаммедтің үмметі кіріп болсын деп күтіп тұрады дейді. Адам ата алайық қой негізінде бірінші кіруге. Жоқ, тоқтай тұр, адам ата, біз кіріп алайық деп кіріп кетесің ана жерде. Құдай қаласа деп атында, иншалла кіріп кетейік барлығы, ешкім қалып қоймасын әйтеуір. Таба алмай қалатсақ іздеңіздер, ойбай анау дарылдап жүрген біреу бар еді деп. Үштөбеге Бекай хандарды айтып жүрген сол жақта. Үштөбе ғой ол жақта. Қараңыздар. Және дейді, сендер ешқандай уайымдамаңдар дейді. Барлығы кіріп болғаннан кейін жәннатқа дейді. Алла тағала адамдардың сабын бөліп тастайды дейді 120-ға. Сол кезде 80 сабы менің үмметім болады да, қалған 40 сап адам атаменен маған дейінгі пайғамбардың үмметі болады дейді. Қараңыз. Адам атаменен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға дейінгі үмметке жіберілген пайғамбарлардың саны 123.999 пайғамбар ғой. 123.999 пайғамбар. Бір пайғамбар ол кім? Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам. Қараңыз. Сол 123.999 пайғамбардың үмметі 40 сап болады да, бір пайғамбар келеді де 80 сақталып кетеді дейді ғой. Ол да Мұхаммедтің үмметі дейді саллаллаху алейхи уассалам. Ең көп жәннаттың тұрғындары кімдер екен? Мұхаммедтің үмметі екен саллаллаху алейхи ва сахбихи ва саллям. Қараңыздар, бұл бізге берілген Алланың үлкен нығметтерінің бірі. Сезіне білу керек просто. Мұсылманмын деп жүре бермей, сезіну керек, сен кәдімгідей мықты адамсың жер бетінде жүрген. Пайғамбарлардың өзі армандап кеткен дейді кейбір үмметі. Мұса ана Танбихул Ғафилин кітапта айтады. Мұса пайғамбардың өзі Раббысына, Раббым, мен ана тағдырдың тақталарында бір-біріне шапағат ететін адамдарды көріп жатырмын дейді. Оларға келіп біреу шапағат етеді деген дейді. Менің үмметім қылшы деген кезде Алла тағала, Мұса,
саған берілген нығмет аз болды ма деп айтады дейді. Ол Мұхаммедтің үмметі таласпай қойды дейді. Бір-біріне шапағат етеді. Оларға келіп біреу тағы шапағат етеді дейді. Қараңыз. Қапыздар жаңағы Қарекең оқып жатыр мына жерде. 10 адамнан бастап шапағат етеді олар дейді. Көрдіңіздер ме? Ғалымдар шапағат етеді. Шәһиттер шапағат етеді. Дүниеден өтіп кеткен кішкентай сәбиің шапағат етеді ғой. Не дейсің? Қазір жылап дүниеден өткен кезінде қиналып жатқан шығарсың. Раббым, неге алдың, неге алдың деп біз әңгіме айтамыз ғой Құдайға. Өзің мықтылығыңнан туылған сияқты ол бала. Құдай бермеді, ал не істейсің ал вообще? Вообще берген жоқ ал бала. Сонда да әңгіме айтасың ба не Құдайға? Ешкімнің Құдайға әңгіме айтуға хақысы жоқ. Вообще неге алдың деп айтуға хақысы жоқ. Бүкіл нәрсе Алланың мүлкі. Мына жердегі бүкіл нәрсе Алланың мүлкі. Қалаған уақытында алады, қалаған уақытында береді. Құдайдың тірлігіне араласу сізбенен менің міндетім емес. Мынау да кімдікі? Алланікі. Қазір мен уақытша пайдаланып жатырмын бұны. Ана мініп жүрген машина ше? Кімдікі ол? Алланікі. Мен уақытша мініп жүрмін, оны пайдама жаратып жатырмын, болды. Оны тастап кетемін, оны алып кете алмаймын мен. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл жаңа неден шығып жатыр еді? Шапағат ету, жаңа Мұса пайғамбардың әңгімесінен шығып жатыр. Бір-біріне шапағат етеді, оларға біреу шапағат. Енді шапағат жетіспей қалғандар бар ғой. Кім біледі енді кімнің соңы қалай болатынын, Құдай сақтасын. Шапағат жетіспей қалған адамдарға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзі келіп шапағат етеді, ал. Болды. Тіпті дейді ғой, жамағат, мынау үмметім дейді пайғамбарымыз айтады. Үмметім күніне таңертең 10 рет, кешке 10 рет салауат айтып қойшы деп жатыр пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Салауат 10 таңертең кешке 10. Менің шапағатым міндетті түрде сені іздеп жетеді дейді тауып. Көрдіңіз ба? Жаңағы балаша кішкентай сәби жәннатқа кір, сенің есеп қисабыңа қаламың көтеріліп тұр, жазылған жоқ десе, ана бала мен кірмеймін деп айтады дейді. Мәсаған керек қой. Жалғыз жаратылыс Құдайға қарсы шығатын жаңағы кішкентай балдар дейді. Кір десе, кірмеймін ал дейді жаңағы бала. Мысалға да. Неге кірмейсің десе, әке шешем ше деп айтады дейді. Алла тағала әке шешеңді алып кіре ғой деп айтады дейді. Шапағат па? Шапағат. Ана бала әке шешесін алып кіреді дейді, қараңыздар. Сен дүниеде Құдайға еш әңгіме айтсадың, неге алдың, неге алдың? Сөйтсең ана жақта пайдасы тиіп жатыр ғой. Шапағатшы болып жатыр. Бір-бірімізге шапағат етеміз осылай. Сондықтан ғалымдарымыз айтады, жамағат, мынау бір мешіттің жамағаты болуға тырысыңдар дейді. Неге? Өйткені жамағаттағы адамдар да бір-бірін іздейді дейді. Қылышбек көке қайда? Что-то көрінбейді ғой деп арамызда. Жамағат намазына келіп тұратын еді деп іздейді дейді. Дүниеде қалай іздейді? Дәл солай олай іздейді ана жақта. Сөйтіп Қылышбек көкенің жағдайы ана жақта қиындау болып жатыр екен ғой. Кейбір намаздарында нелерінде проблема болған болуы мүмкін, басқа күнәлар болып, сол ана Қылышбек көкені суырып алып шығады дейді ана жақтан жамағат келіп. Бұл да рұқсат етілген жалғыз үммет пайғамбардың үмметі екен, Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам. Көрдіңіздер ме? Не то что бір-бірімізді, біз пайғамбарларды қорғап аламыз ғой, пайғамбарларды қорғап аламыз ғой. Нұх пайғамбар шақырып алады екен Құдай тағала. Нұхқа айтады дейді, Нұх, ана сен қауымыңа аманатты жеткіздің ба деп айтады. Ойбай, жеткіздім ба? Құдай бір білмейтін сияқты сен жеткізгеніңді. Біледі ғой. Біледі ғой. Алла өзі жіберіп тұр ғой пайғамбарды. Сонда қауымын шақырып алып Нұхты былай қояды да, қауымына, Нұхтың қауымы, Алла сендірген Нұхты пайғамбар қылып жібердім, аманатым жеткізді ме? Раббымыз деп айтады дейді. Қарасай сатқындықты қара. Егер де ол бізге аманатыңды жеткізген болса, мына жерде тұрмайтын едік қой деп айтады дейді. Ал керек болатын болса. Именно Нұх пайғамбар шақырып алып тұрып істетіп жатқан қарасай Алла тағала. Неге? 950 жыл жер бетінде ешкім уағыз айтпаған екен. 3 жыл имам болғаннан кейін өзі батарейкамен отыра бастайды жайлап. Не бір қаны пезер адамдар бар. Тым жақсы бір жерде уағыз айтпас. Бұрын боқ, аузын жапшы дейді. Аузын жапшы бір дүниенің бәрін оқып келген адам болса, сен өзім басымда өткен айтып жатқаным ғой. Маған сөйтіп айтқанда. Аузын жапшы. Біз деген мына жерде өзіміз арасында бір көреміз, кішкентай бір үкімет туралы айтайық. Жиналып қалып не қылсын. Құдай тамақтың бәрі өсек тамақ болып кеткен ғой бізде. Отырып алып өсекке жиналатын қауымдар. Көрдің? Ондайды қою керек. Насихат айтатын адам керек. Құдай берекетті көтеріп тастайды ол үйден. Өсек, дүние, адамдарды жамандау, бір-бірінің айыбын ашатын дастарханнан Алла берекетті көтеріп тастайды дейді ғалымдар айтады. Көрдіңіз ба? Сондықтан ол жерге жиналған кезде жаңағыдай айтылу керек қой. Айтып жатсаң жаңағыдай шоғыт етіп аузын жауып тастайды ғой. Енді ол әңгіме айтайын десең, ол ақсақалда ауылда. Дүйім жұрт бар оның артында.
По-любому не правсың сен. Өйткені ол ақсақал ғой. Дұрыс, ақсақал. Сізді құрметтейміз, сыйлаймыз. Құдайдың аты айтылып жатқанда, пайғамбар айтылып жатқан кезде, бірақ сіз одан биік емес, сіз ешқашан. Мен өзім өмір баяндайтын деп жатқан жоқпын. Мен Рысмағамбеттің баласы, осы аралда 10-ші мектепте оқып жүрген кезінде деп. Өмір баяндайтып жатсам, онда бөлек әңгіме. Ана жерде не? Пайғамбар айтылып жатыр ғой. Рамазан туралы айтылып жатыр. Құдайдың шариғаты айтылып жатыр. Қою керек ондайды. Міне көрдіңіз бе? Сонда Нұх пайғамбар 950 жыл қалай, мен миыма жетпейді ғой, қалай жынды болып кетпегенсің деп ертең кездессем сұрайын деп тұрмын мен ол кісіден. Өзі 2-3 пайғамбар, 1-2 сахаба бар, сұрайтын нәрсем бар, мына жақта жауабын таба алмай жүрген. Ол кісілермен кездессем қоямын. Мұса пайғамбар бар, оған да сұрағым бар қоятын. 1-2 сұрағым бар. Сосын тағы 1-2 сахаба бар. Сол Нұх пайғамбарға айтатын да, сен қалай жүрдің ей? Қалай? Біз өліп кете жатырмық мынау. 3-4 жылдың ішінде ми деген атылып кете жатыр. Ана қараңыз, Нұх пайғамбарға айтты: "Инни дауту қауми лейлан ва нахара" дейді. Раббым, мен түнде де күндіз де қауымымды шақырдым ғой дейді. Жасырын да, жария да шақырдым ғой дейді. Жеке де, көптеп те шақырдым ғой дейді қауымымды. Қарасай. Вообще методика қалдырмаған ғой. Керісінше олар не істейтін еді дейді? Яғшауна сиябахум дейді. Киімдерін бүйтіп алып, "Я, Нұх келе жатыр" деген сияқты. Уағыз айтады, надоел уже. Яджалуна асабиахум фи аданихим дейді. Вастағшау сиябахум дейді. Құлақтарына қолдарын тығып алады дейді. Нұх келе жатыр, Нұх келе жатыр, тыңдама, тыңдама. Семіп қаласың сөзіне, семіп қаласың дейді. Киімін жабады дейді. Вастакбару стикбару дейді. Тәкаппарлықтың шетіне жетті ақыры дейді. Соңында Нұх пайғамбар, кім болса да ашуланады енді. Мен 950 жыл миым атылдым. Соңында айтты да, "Ла елидуна илля каффар". Раббым, мыналарды құртпасаң, кәпірден басқа ештеңе тумайды мыналар деді ғой. Соңында топан су келді, дұрыс па? Нұх пайғамбар жұп-жұбымен барлық нәрсені алып, өзі де аман қалды. Баласы да кәпір болып кетті, әйелі де кәпір болып кетті. Енді сол пайғамбар шақырып алып тұр ғой Құдай тағала. Аманатты өтедің ба десе, өтеген жоқ деп, жаңағы қауымы ше, өтеген жоқ деп көріп тұр ғой қақа баратын. Тіл деген лапылдайтын сол ғой, көрдіңіз ба? Сол үшін Алла олардың аузына не ұрамыз біз дейді? Мөр ұрамыз дейді, печат. Ва тукаллимуна арджулухум ва айдихим бима кану яксибун дейді Ясин сүресінде Алла тағала. Олардың аяқтары менен қолдары сол кезде бізге дүниеде не істегендігі жайында айтып береді дейді. Мынаның бәрі сен кете білсің ба? Сатып кетеді мынаның бәрі ертең. Кімнен техничный пара алғаның, кімнен воровской движение, бәрі мынаның бәрі жауап береді ертең. Аяғыңмен қайқа бардың, қай клубта не қылдың, кіммен не қылдың, бәрі. Қай жерге картасыздың, қай жерге кальянчиктің, бәрі. Мынаның бәрі. Шын айтып жатырмын, мен күліп отырмын, аят осыны айтып жатыр екен. Қай жерден істегендігін бәрін айтып береді ертең. Сонда Нұх, Алла тағала айтады, Нұх дейді, сен жеткіздің дейсің. Мыналар жеткізген жоқ дейді, қайсыңа сенеміз дейді ғой. Сонда Нұх пайғамбар, Раббым, куәлерді шақырайық онда деп айтады дейді. Ух ты, куәлерді шақырайық, кім куә? Мұхаммедтің үмметін шақыртпеші деп айтады дейді Алла тағала. Алла тағала шақыртады дейді ғой, талпа кетіп барады, бағана 80 сап бар ғой еще. Қырғын, басы бар, шеті жоқ адам келе жатыр ана жерде. Кімге баратсыңдар? Талпа не шешеді деген сияқты. Нұх пайғамбарға барадық. Нұх пайғамбарға барадық қорғауға. Сонда Алла тағала айтады дейді, сендер қалай куәлікке өтесіңдер? Нұх қайда, сендер қайда? Нұх бізбен арамызда алейхиссалам пәленбай 100 ғасырлар бар. Қараңыздар. Соны сендер қақтан білесіңдер Нұхтың не қылған, өткен, өтпеген, аманатты өтемегендігі дегенде, ана ішімізден бір шустрый сөйлейді дейді, қайсысы екен білмедім, ол осы жерде отыр ма, әлде басқа жақта жүр ма? Біреу айтады дейді ғой ана жерде, үмметтің біреуі. Раббымыз дейді, Раббымыз өзің жіберген кітаптан білеміз ғой деп айтады дейді, ана қарасай. Құранда 114 сүре бар, соның біреуі не деп аталады? Нұх деп аталады ғой, алейхиссалам. Өзің жіберген кітаптан білеміз Раббымыз деген кезде, Алла тағала өзінің кітабына өзі қарсы шыға ма? Қане куәлікке өтіңдер деген кезде, Раббымыз мынау 950 жыл уағыз айтқан деп айтады екен ғой жаңағы. Мыналар өтірікшілер деп айтады екен. Қауымындағы бәрі өтірікшілер, Нұхты жала жауып осы шығында құртайын деп жатыр дейді. Сонда Мұхаммедтің үмметінің куәлігі өтеді Құранның берекеті үшін. Қалғандарын қанекей бара қойыңдар деп айтады екен.
жаңағы түгел қауым қаққа қарай кетті, сол жаққа қарай кетті. Айтпай ақ қояйық, атын қазір ол туралы айтсақ адамдар қорқатын болған ба бірдеңе? Ол бар ғой, сен қорқасың ба, қорықпайсың ба? Бар ғой. Айтуға қорқып қалдық қой мен. Тыға қарай кетті деп айтатын болдық. Сонда қараңыздар, Алла тағала осы оқиға жайында пайғамбар бұл хадис айтып жатыр мен сіздерге. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисі, сахих хадис. Алла тағала "Ва казалика жаалнакум умматан васата литакуну шухада'a алан нас". Ей Мұхаммедтің үмметі, біз сендерді ортаңғы әділетті үммет етіп жараттық дейді. Не үшін? Бүкіл адамзатқа куәлікке өтулерің үшін дейді. Ана қараңыздар. Өзімізше ойбай, бізге де біреу керек қой, бізді жетісіп жүргеніміз шамалы ғой. وَكَذَلِكَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Ал үмметі, ей Мұхаммедтің үмметі, сендерге Мұхаммедтің өзі келіп шафағат етеді деп айтты дейді. Куәлікке өтеді деп. Дей келе бүгінгі Үштөбе мешітіндегі уағызымызды аяқтадық. Енді мынау қазір көп нәрсе айтылатын мына жерде. Енді Алла аузыма салып нәсіп еткен айттым сіздерге. Бізде уақыт аспанға көтерілетін уақыт кепті. Алла разы болсын, баршаңызға көп-көп рахмет. Алла тағала өмірлеріңізге, басып келген қадамдарыңызға Алла берекеттер берсін. Раббым Алла тағала баршамызды пайғамбарымызды шынайы түрде тануды, оған көркем түрде ілесуді, жүрегімізде шынайы пайғамбарға деген махаббатымыздың ашылуын Алла өзің нәсіп ет. Аллахым баршамыздың қатер кемшіліктерімізді кешір. Раббым Алла өзің разы болатын амалдарды жасауға біздерге жәрдем мен сәттілік бер. Өзіңнің рахмыңды, пайғамбардың шапағатын нәсіп ет. Жәннатта пайғамбардың жанында баршамыздың сұхбаттасып отыруымыз нәсіп ете. Саллаллаху